Жетісу облысында жыл соңына дейін мүгедектерге такси қызметін көрсететін көліктердің саны 2 есеге дейін артады. Қазір аудан қалалардағы инфотакси қызметі 23 көлікпен жүзеге асырылып жатыр. Еліміздегі ұлттық қорлардың бірі бүгін Жетісу облысына арнайы жабдықталған 3 су жаңа көлікті сыйға тартты. Мүгедектігі бар тұлғаларға қолжетімді ортаны қалыптастыру мақсатында биыл инфотакси қызметін көрсету үшін жергілікті бюджеттен 300 миллион теңгеге жуық қаражат қаралған. Оған осындай 10 көлік сатып алынатын болады. Өңірдегі инфотакси қызметін 15 үкіметтік емес ұйым жүзеге асырады. Олар жыл басынан бері 12 мыңнан астам шақыртуға барған. Осындай жап жаңа судай инфотакси берілді. Өте ыңғайлы. 3-4 коляска бірге сияды. Біздің Талдықорған мүмкіндік шектеулі жандарға енді больницаға өзінің жұмыстарына баратын үлкен көмек деп санаймын. Жетісу облысында 23 мың мүгедектігі бар азаматтар тіркелген, оның ішінде 3200-і балалар. Осыған сәйкес біз Жетісу облысында аталған бағытта жүйелі әлеуметтік қызмет көрсетулерді жалғастырып келе жатырмыз.